Бір саладан бақытын тапқан жандар. Шиелі аудандық полиция бөлімінде бір отбасының қос мүшесі қызмет етуде. Мамандығы өмірлік жарын жолықтыруға себепші болған жастар қоғам тыныштығын күзетіп келеді. Бағлан Базарбаевтың құқық қорғау саласында еңбек етіп жүргеніне биыл 14-ші жыл. Шымкент заң колледжінен маман атанған ол еңбек жолын аудандық полиция бөлімінде бастаған. Қызметтің түрлі сатысында шыңдалған сақшы қазір Алмалы ауылында учаскелік инспектор. Қылмыстық істің жолын кесуде әбжіл әрекет ететін полиция майоры жыл басынан бері екі есірткі алқабын анықтауға атсалысқан. Алмалы ауылында қылмыстық ахуал тұрақты. Халық саны 2200. Қылмыстық пен профилактика жұмыстары күнделікті атқарылады. Қазіргі таңда 2020 жылдың 7-ші қыркүйегінен бастап 1-ші желтоқсанға дейін учаске іс-шара жүргізілуде. Сол учаске іс-шарасы барысында халыққа халықпен тығыз байланыста болып, халықпен танысып, өзімнің нөмірлерім жазылған визиткалар таратып, терроризм мен экстремизмнің алдын алу бағытында, құқық бұзушылықтың алдын алу бағытында күнделікті жұмыс атқарылуда. Бағлан Базарбаев жас кадрларға тәлімгер ретінде бекітілген, еңбегі басшылық тарапынан да жоғары бағаға ие. Тәжірибелі маман жыл басынан бері атқарған жұмыс көрсеткіші бойынша үздік учаскелік инспекторлардың қатарында. Қазіргі таңда мол тәжірибесі бар. Алмалы ауылдық округының учаскелік полиция инспекторы. Бізде ең үздік учаскелік инспекторлардың бірі. Қазіргі таңда бізде 10 шақты жас мамандар бар. Сол тәлім бірге екі қызметкеріне тәлімгер ретінде тағайындағанбыз. Сол бірге қызмет атқарады. Сосын кешегі соңғы бізде осы жыл көлемінде 8 айдың ішінде 8 есірткі алқаптары анықталды. Сол есірткі алқаптарын анықтаудағы екі орынды осы Базарбаев Бағланмен анықталған. Уақытпен санаспай қоғамдық тәртіпті қалт жібермей қадағалайтын қырағы сақшы көп балалы әке. Жары Фарида Сақтағанова да аудандық полиция бөлімінің қызметкері. Нәзік жандардың құқығын қорғау ісінде табанды еңбек етіп келеді. Жас маман бүгінде бала күтімінде. 2012 жылдан бастап тұрмыс құрдым. Күйеуім екеуміз бір салада істейміз, екеуміз осы Шымкент заң колледжінде бірге оқыдық. Ол кісі менен бір курс жоғары оқыды, мен ол кісіден бір курс төмен оқыдым. Қазіргі таңда 4 баланың ата-анасы болып отырық. Негізгі атқаратын қызметім әйелдерге қарсы зорлық-зомбылықты қорғау, әйел азаматшаларының құқығын қорғаймыз. Балаларын бақытты санайтын жастар темірдей тәртіппен тал бесіктен берілген тәрбие ғана жас ұрпақтың болашағына бағдар болады деп санайды. Асқар Тәжиев, Нұржан Мұзарапшин, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.